Аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сорда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріміз. Кадрлық ауыс түйес Алматы облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен полиция департаменті басшылары өзгерді. Тілейтін тілегіміз жақсылап бірге жұмыс істеп, наша главная задача выполнять все задачи, которые перед нами ставил елбасы. Салықтан дамылдату еркін дамуларына негіз. Қазақстан бойынша 1,2 миллион кәсіпкерлік субъектісі уақытша табыс салығынан босатылды. Тағы да 3 жылға мемлекет бізді сол салықтан босатады екен. Соған өте қуаныштымыз. Судың да сұрауы бар. Мемлекеттік салық пен айыппұлдан жалтарып жүргендер назарына. Елімізде борышкер жедел алдын алу шаралары жүріп жатыр. Жыл басынан бастап бүгінгі күнге дейін 9 миллионнан артық ақша өндіріліп, қазынаға құйылды. Бұл қазан айында ұлттық халық санағы өтеді, ол екі кезеңнен тұрады. Дайындық кезеңі 1-30 маусым, ал негізгі кезең 1-30 қазан аралығында болады. Халыққа сауалнама жүргізу барысында респондентті сәйкестендіру үшін адамның ЖСН-і пайдаланылады. Осы жылғы ерекшелік қағазбен жұмыс істеу болмайды. Сауалнама жауаптары планшетке енгізіледі. Ол ақпарат таратылып кетпейді, қолдан қолға өтпейді. Ұлттық халық санағын жүргізуге 32,5 мың адам тартылмақ. Тұрғын үйлерге барған кезде интервьюлерде халық санағының логотипі бар куәлік, сөмке, шарфтың болуы міндетті. 2009 жылы болған санақтан кейін бірнеше жауапты қызметкердің жемқорлық жасағаны белгілі болып сотталған еді. Бұл ол қателіктер қайталанбайды, дейді министрлік өкілдері. Ешқандай біздің статистика комитетінің азаматтары, жұмысшылары, олар жаңа мемлекеттік сатып алу процесіне қатыспайды. Ең басты қарызының бір адамдар ақысын төлеуге деп айттық қой. Ол жерде біз біріншіден әрбір облыстарда, бағана мен айтып өткендей, әкім басқаратын комиссия бар арнайы. Сол комиссия бірінші жаңағы центр занятости дейді, сол жерден ақпарат аламыз, сол жерде адамдар болатын болса жұмыс істегісі келсе солай. Екіншіден жаңағы жарнама беру арқылы келген адамдарды жұмыс қалып, сол арнайы комиссия қарап, содан кейін шешім шығарады. Кадрлық ауыс түйіс бүгін облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен полиция департаменттерінде жаңа басшы тағайындалды. Облыс әкімі келісімен енді елдегі жемқорлыққа қарсы басты ұйымды өңірде Ернар Мақажанов басқарады. Бұған дейін ол қаржы полициясы, мемлекеттік кірістер департаментінде жалпы құқық қорғау саласында қызмет атқарған. Нарынқол ауданының тумасы, Қазақ экономикалық университетінің түлегі. Ал Серік Күдебаев Алматы облыстық полиция департаментінің бастығы қызметіне кірісті. Генерал-майор ішкі істер органдарында 1990 жылдан бастап еңбек етіп келеді. Басшылық лауазымдарда жұмыс тәжірибесі мол. 2009-2013 жылдары Алматы облыстық полиция департаменті бастығының бірінші орынбасары, одан кейін бастығы болып жұмыс істеді. 2013 жылдың қазан айынан бастап Алматы қаласының полиция департаментін басқарды. Жаңа басшыларды облыс әкімі таныстырды. Бұрын басқарған Мұрат Үрімханов пен Данияр Тұрғанбаевтарға атқарған қызметтеріне алғыс айтып, жаңа жұмыстарына сәттілік тіледі. Тілейтін тілегіміз жақсылап бірге жұмыс істеп, наша главная задача выполнять все задачи, которые перед нами ставил елбасы, президент Қасым-Жомарт Кемелевич Тоқаев. Вот это главная задача, и мы должны над этим все работать. Рахмет. Биыл ұлы ақын Абай Құнанбайұлының шығармалары әлемнің 10 тілінде жарық көреді. Оқырман қауым туындыларын
француз, орыс, испан, түрік, неміс, қытай тілдерінде оқи алады. Сондай-ақ өмір мен қазақ мәдениетін дамытудағы рөлі жайында деректі фильм түсіріледі. Жыл есіне арналған жоба-жоспарлар бүгін Ақордада пысықталды. Мерейтойды өткізу жөніндегі комиссия өңірлердің жұмыстарын тыңдады. Жыл басынан бері Алматы, Шымкент, Нұр-Сұлтан қаласында 20-ға жуық бастама қолға алыныпты. Еліміз ғана емес, шет елдерде де бас ақынды насихаттау жүргізіліп жатыр. Мәселен, Чехияда Абай атындағы мәдени орталық жұмысын бастаса, Будапештте кітап көрмесі қойылған. Басқосуда бұдан бөлек ұлы ойшыл Әл-Фарабидің де мерейтойын атқару шаралары ортаға салынды. Ең ауқымдысы халықаралық Фараби ізімен экспедициясы бастау алады. Абай Құнанбайұлының хакім атана бастағанына биыл 108 жыл. Абай тек қана поэзияның емес, ой толғамның да пірекенін дөп басып, оны көкке көтерген Мағжан Жұмабайұлы жалпы Абай әлемін қазаққа танытқан алаш арыстары болатын. Алаш қайраткерлері Абайды көзі тірісінде мойындап дәріптей бастады. Әлихан Бөкейхан Абай өмірін алғашқылардың бірі болып жазды. Оның Абай Ибрахим Құнанбаев мақаласы 1902 жылы Семипалатинский листок газетінде басылды, ал 1905 жылғы санында Қазаннама ретінде жарияланды. Сонымен қатар ол 1903 жылы Петербургте Россия полное географическое описание нашего отечества деген атпен шыққан басылымның Қазақ өлкесінің тарихи тағдыры мен мәдени табыстары атты 18-ші томында қазақ поэзиясына жаңа поэтикалық бағытта келген Құнанбаев деп жазды. Ал Абайдың балалары тікелей алаш қайраткерлерімен байланыста болды. Ол Тұрағұл, Шәкәрім, Кәкітай барлығы жаңағы Әлихан Бөкейханды, Ахмет Байтұрсыновты, Міржақыптарды бәрі жақсы таныды. Олар жазғы кей уақыттарда сол Абай ауылына келіп жатқан. Сонымен қатар Абайдың тұңғыш жинағының шығуына бірден бір себепкер, соған жол көрсеткен, кеңесін айтқан Әлихан Бөкейханов пен Ахмет Байтұрсынов. Шын хакім сөзі асыл, баға жетпес. Бір сөзің мың жыл жүрсе дәмі кетпес. Қарадан хакім туған сендей жанды, дүние қолын жайып енді күтпес. Мағжан Жұмабаев 19 жасында жазған атақты ақын сөзі алтын, хакім Абайға өлеңін дәл осылай бастаған еді. Бұл жыр ақынның 1912 жылы жазған «Шолпан» атты жыр жинағында жарияланды. Мағжан Жұмабайұлы ақын шығармашылығымен 1909 жылы танысты. Ол Петербурда жарық көрген Абайдың тұңғыш жыр жинағын оқыды. Нәтижесінде Абайды хакім деп атады. Ал хакім әртүрлі ғылымды меңгерген, білімі мен парасаты ізгілігі ұштасқан адамға берілетін дәреже. Араб сөзі. Дәл осы тұста хакім туралы Абайдың да айтқаны бар. Ол 38-ші сөзінде әрбір ғалым хакім емес, әрбір хакім ғалым деген еді. Мағжан осы ұлығымды Абайдың өзіне тән етті. Абайды одан басқа әрине Мағжан сынды, Жүсіпбек сынды, кейінгі толқын суреткерлерді терең таныды білді. Жалпы сол кезде тарих сахнасына шыққан алаш толқыны, алаш қайраткерлері әр қайсысы Абайға өзінше баға берді. Абайға үлкен баға беретін ол өзінің жаңағы ағасының баласы Шәкәрім Қажы. Шәкәрім Абайды тереңінен осы насихатталуына көп үлес қосқан. Әрине Шәкәрім арнайы еңбек жазған жоқ Абай туралы, бірақ өлеңдерінде жалпы ауызекі әңгімесінде Абайды үлкен дәріптеуші тұлға болды. Ал 1913 жылы Қазақ газетінде «Қазақтың бас ақыны» атты мақала жарияланды. Бұл көлемді туынды Ахмет Байтұрсынұлының қаламынан шықты. Ахмет Абайды бас ақын деп бағалады. Ол ұлы ақын жайлы мақаласын одан асқан бұрын соңды заманда қазақ баласында біз білетін ақын болған жоқ деп түйіндеді. Абайды үлкен дәріптеушілердің бірі бұл Ахмет Байтұрсынұлы, Қазақтың бас ақыны деген мақаласында Ахмет Абайдың өлеңдерін талдауға тырысады. Ол талдауында айтады, Абайды мен алғашында естімеп едім, көпке дейін естімедім, бірақ қолыма кітабын тиген кезде мен таң қалдым, әйтпесе өзіміздің бір жай бір күнде көріп жүрген ақындардай, жаңағы сол кездегі қазақ даласындағы жай бір ақындардай көретін едім. Сөйтсем Абай ондай емес екен, сөзі аз, мағынасы терең екен Абайдың деп жаңағы Ахмет Абайға баға береді. Хакім жайлы Мағжан өлең, ал Міржақып 1914 жылы Абай деп мақала жазды.
Ахмет тұтас қазақ газетін екінші Абай мектебіне айналдырды. Жүсіпбек пен Мұхтар да қалыс қалмады. Абайдың өнері һәм қызметі жайлы екеу деген атпен қолжазба қалдырды. Олар тіпті журнал шығарды. 1918 жылы ақпанда жарық көрген Абай журналы сол жылы қарашада жұмысын тоқтатты. Бар болғаны 12 саны жарық көрді. Дегенмен 1992 жылдан бастап бұл журнал қайта шыға бастады. Абай жолы қазақтың тұңғыш эпопеясы. Мұхтар Әуезов бұл романды жазуға 30 жыл ғұмырын сарп етті. Жазушыға әлемге әйгілі туынды жазуды алаш азаматтар аманаттады. Содан бері жарты ғасырдан аса уақытта Абай жолы қазақ жолы болып келеді. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Бекбатыр, Жетісу телеарнасы. Абайдың 175 жылдығына арналған әдебиет челлендж жалғасуда. Хакім мұрасын насихаттауда Талдықорған жоғарғы политехникалық колледжінің ұстаздары да белсенділік танытты. 163 оқытушы бір мезетте ұлы ақынның «Көзімнің қарасы» әнін қосыла шырқады. Білім ордасының ұстаздары эстафета жолдау дәстүрін арнаулы оқу орындары арасында алғаш болып бастап отыр. Олар аталған әдебиет челленджді Нұр-Сұлтан қаласындағы политехникалық колледжіндегі әріптестеріне жолдады. Ұстаздар Абай мұрасын дәріптеу әр қазақтың борышы дейді. Политехникалық колледжінде 200-дей ұстаздар мен өндірістік оқу шеберлері қызмет етеді. Олардың барлықтары да осы биылғы жылғы үлкен мерекеге атсалысады деп ойлаймын. Ұлы Абайдың несін мұрасын оқушыларға, халыққа, барлығына ары қарай жеткізу, ұрпақ тәрбиелеу кезінде осыны Абай мұрасын негізінен толығымен пайдалану. Кәсіпкерлер үшін жағымды жаңалық биылдан баста барнаулы салық режимдерін қолданатын. Сонда яқы микро және шағын кәсіпкерлік иелері 3 жылға табыс салығынан босатылады. Яғни осы субъектілерге мораторий жарияланды. Қазақстан бойынша бұл жақсылықты 1,2 миллион кәсіпкерлік субъектісі көрмек. Ол дегеніңіз еліміздегі бизнес өкілдерінің 75%. Алматы облысының аумағында бизнеспен айналысатындар саны 141 мыңнан асады. Оның 94296-сы табыс салығынан босатылып отыр. Бұл қатарда шағын бизнесін 10 жыл жүргізіп отырған Ильяс Меруерт Қалмақбаевтар бар. Ағайындылар заңға сай жыл сайын салықтық міндеттемелерін орындап келген. Айтуынша салық кодексіне енгізілген жаңашылдық оларға айтарлықтай соманы үнемдеуге мүмкіндік береді. Прошлом году мы платили подоходный налог 3%. Егер біз өткен жылы табыс салығының 3%-ын төлесек, бұл миллион теңгеге жуық. Биылғы жылы бізді мемлекет осы салықтан босатты. Біз өте қуаныштымыз. Енді 3 жыл бойы 3 миллионға жуық жиналған қаражатты мен өз бизнесіме, оны кеңейтуге жұмсай аламын. Биылғы бірінші қаңтардан бастап, 3 жылға кәсіпкерлердің белгілі бір санаты толығымен салық төлемдерінің 3 түрінен босатылды. Бұл патент бойынша жұмыс істейтіндерге жеке табыс салығы, оңайлатылған декларация бойынша жұмыс істейтіндерге корпоративтік және әлеуметтік салық, сондай-ақ шаруа қожалықтары бірыңғай жер салығынан босатылады. Ал жер қойнауын пайдаланушыларға, акцизделетін өнім өндірушілерге, ойын бизнесіне және сыртқы экономикалық қызметке қатысушыларға бұл жаңалық қолданылмайды. Тағы бір қоса кететін жай, шағын бизнес субъектілеріне тексеру жүргізуге 3 жылға мораторий енгізілді. Шағын кәсіпкерлікке жататындар 300 мың есеп көрсеткіш есеп айлықтарына жататын жалпы орташа жылдық табыстар аспайтын және де жұмысшылар саны 100 адамнан аспайтындар. Микро кәсіпкерлік субъектілерге жататындар ол 30 мың шағын айлық есеп көрсеткіштен аспайтындар және де 15 жұмысшы санынан аспайтын кәсіпкерлер жатады. Тағы бір ескеретіні, егер сіз кәсіпкер ретінде тіркелмей, бизнес бастап кетсеңіз, бұл мораторийге ілінбейсіз. Сонымен қатар, кірістер департаментінің қызметкерлері аталған санаттағы субъектілер онлайн бақылау кассалық машиналармен
посттерминалдарды міндетті түрде пайдалану қажеттігін айтады. Қазақстан Республикасы заңнамасымен оларды есепке қоюда тексерулердің күші жойылмайды. Айта кету керек, Алматы облысында салық міндеттемелерінен босатылған кәсіпкерлер есебінен мемлекет қоржыны 7 миллиард 32 миллион теңгеге қағылады. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Алматы облысында әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесі басталды. Биылғы байқауда әлеуметтік кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған 10 жоба грант ұтып алады. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен брифингте облыстық азаматтық альянсы қоғамдық қорының президенті мәлімдеді. 3 жылдан бері дәстүрлі ұйымдастырылатын шара облыс әкімі және ішкі саясат басқармасының қолдауымен өткізіледі. Жеңімпаз жобаға берілетін грант 1 миллион теңге. Жалпы өңірде 1000-нан аса үкіметтік емес ұйым болса, оның 400-ы белсенді. Байқауға қатысуға өтініштер қабылдау бүгіннен, яғни ақпанның 13-нен басталады, 15-ші наурызға дейін жалғасады. Жыл сайын біз кішкене бағыттарын требование дейміз ғой, соны өзгертеміз. Мысалы, 19-шы жылы біз тек қана ауылды жерде тіркелген жұмыс істейтін үкіметтік емес ұйымдардың жобаларын қолдап жатсақ, биыл жалпы Алматы облысының бойынша үкіметтік ұйымдар қатысуға болады. Бірақ ерекшелігі ол әлеуметтік кәсіпке бағытталу керек сол жоба. Елімізде борышкер жедел алдын алу шарасы жүргізіліп жатыр. Яғни мамандар көшеден мемлекеттік салық және айыппұл төлемей жалтарып жүрген жүргізушілерден берешегін өндіруде. Облыстық жол полиция қызметкерлері соңғы 4 күнде 3 миллион теңгеден аса ақша өндіріпті. Бұл тексеруге сот орындаушылар мен мемлекеттік кірістер департаменті өкілдері де қатысқан. Олар борышкерлерге заң баршаға ортақ екенін алға тартып, мүмкіндігінше қарызды өтеу қажеттігін түсіндірді. Жол жүру ережесін бұзған үшін салынған айыппұлдарды мерзімінен бұрын төлесе жеңілдіктер бар екенін жеткізді. Сондай-ақ шара барысында мемлекет алдындағы берешегі көп 12 автокөлік айыппұл тұрағына қойылды. Жыл басынан бастап бүгінгі күнге дейін 9 миллионнан артық ақша өндіріліп қазынаға құйылды. Басқа мемлекеттен келген автокөліктердің айыппұлдар көп болатын болса, сол автокөліктерді біз айыппұл тұрақты айыппұлға жабуға шектеу қоямыз. Жетісуға кел жас дәрігер. Алматы облысында медицина мамандары тапшы. Дәрігерлердің жетіспеушілігі әсіресе шалғай ауылдарда байқалып отыр. Өңірге 122 жалпы тәжірибе дәрігер, 28 акушер-гинеколог, 24 хирург, 18 анестезиолог-реаниматолог, 13 неонатолог, 13 невролог және 8 онколог қажет. Осыған орай облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысы дәрігерлерді дайындайтын бірден бір білім ошағы Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университеті студенттерімен жүздесті. Бұл білім ошағында 47 білімгер облыс есебінде білім алып жатыр. Сондықтан Бауыржан Ысқақ жиында қатысушыларға облыста медицина мамандарына көрсетілетін мүмкіндіктер, жеңілдіктер жайында баян етті. Оларды баспанамен қамтамасыз ету жайы да қарастырылатынын жеткізді. Бүгін күнде аудан келгенде бізде жаңа айтып кеткен бұларға коммуналдық жағынан да қолдау бар, подъемные да беріледі. Сонымен қатар тұрғын үй жағынан да қолдау бар. Биыл Аман Габас қолдауымен Алматы облысына барлық адамдар бойынша 126 пәтерді үйді сатып алу жайлы жаңа тапсырма берілді. Соның қатар әр аудандарымызды мамандардың жетіспеушілігіне қарай отырып, барлық жаңа заявканың барлығы қабылданды. Ол енді биыл жүзеге асырылады. Біз жеңістің мұрагеріміз. Тағзым эстафетасы Жетісуға жетті. 5-ші қаңтарда Алматыдан бастау алған бұл акция 5-ші мамырға дейін жалғасады. Бүгін Талдықорғандағы мәңгілік алау маңында ұлттық ұлан қызметкерлері әскери эстафетаны салтанатты түрде қабылдады. Талдықорғандық 55-те-14 әскери жасағы шаһарымызға даңқты Панфиловшылар дивизиясы жауынгерлік туының көшірмесін жеткізді. Yeah.
Даңқты панфиловшылар дивизиясы жауынгерлік туының көшірмесі республикалық маңызға ие 3 қаладан, облыстық 14 және шағын 7 қаладан өтетін болады. Талдықорғанға жеткізілген жауынгерлік ту көшірмесін ұлттық ұландықтар қабыл алды. Ұлттық ұлан және ішкі істер министрлігі қызметкерлері мәңгілік алауға гүл шоғын қойып, соғыста қаза тапқан ерлер рухына тағзым етті. Жалпы бүгінгі әскери шараға мыңға жуық адам қатысты. Жауаптылардың айтуынша мұндай бастамаға ішкі істер министрі, полиция генерал-лейтенанты Ерлан Тұрғынбаев ұйытқы болған. Копия боевого знамени имени Панфилова, которая прошла путь от Москвы до Берлина. Мәскеуден Берлинге дейін жеткен даңқты панфиловшылар дивизиясы жауынгерлік туының көшірмесі бұл. Алматыдан бастау алған эстафета Есік, Ұзынағаш қалаларында болды. Енді Талдықорғаннан Тараз қаласы қабылдап алады. Ұлы Отан соғысының 75 жылдығына орай ұйымдастырылған бұл шара әскери шерумен жалғасты. Мектеп оқушылары да парадтың куәсі болып, рухтанды. Соғыс ардагерлерін бір минут үнсіздікпен еске алды. Іс-шара жастарға әскери патриоттық рух тәрбие ретінде үлкен сабақ болып тұр. Жалпы біздің осы өткізіп отырған шала жастарға тәрбиелік, патриоттық тәрбие беру мақсаты. Эстафетаның мақсаты да сол. Лотан соғысында ерлікпен қаза тапқандарға тағзым етіп, жауынгерлердің қайсарлығын жас ұрпаққа насихаттап, отан сүйгіштікке баулу. Шара барысында қалалық мәдениет сарайында кітап көрмесі ұйымдастырылды. Онда соғыс туралы көркем шығармалар мен ғылыми жұмыстар ұсынылған. Ал одан кейін әскерилер соғыс ардагері Алтынай Есболатованың үйіне барып құттықтап қайтты. 98-ге келген паровоз апа әскерилерге соғыс кезіндегі оқиғаларын әңгімеледі. Пойыз жүргізушісі болған әжей майдан алаңынан Мәскеуге 2200-ге жуық тұтқынды жеткізгенін айтады. Осылайша тарих парақтарынан сыр шертіп, жас ұрпаққа өз ақ батасын берді. Осындай жақсылық әперген рахмет Аллаға. Ал адал сұрышты етіңдер, бәрінен бұрын дендерің сау болсын, отандарыңды отаныңа адал қызмет етіңдер әкен. Ішкі істер министрінің тапсырмасымен басталған біз жеңістің мұрагеріміз эстафетасы дәл 3 айға жалғасады. Елдің әр өңірінде болып, 5 мамыр күні Нұрсұлтанға жететін болады. Рахат Рахымжанов, Мади Байбосынов, Ғабит Қабдрахманов, Жетсу арнасы, Талдықорған. Облыс әкімі Амандық Баталов жас кадеттермен кездесті. Сұхбаттасып, олардың болашақта ел мүддесі үшін адал қызмет ететініне сенім білдірді. Іле ауданынан келген оқушылар жүздесуден соң төтенше жағдайлар департаментінің қызметімен танысты. Мамандар шеберлік сағатын өткізді. Қазақстан Республикасына қызмет етем деп сапқа тұрған кадеттер 5-ші сынып оқушылары, болашақ құтқарушылар бұл салаға үлкен қызығушылықпен қарайды. Кадеттер сабақтан тыс уақытта арнайы мамандар көмегімен құтқару қызметінің қырсырын үйреніп жүр. Әр қайсысы алғыр, зерек. Вот вы пример для всей республики. Уже видно, что каждый из вас болашақта керемет адамдар боласыңдар. Сіздерден басқалар үлгі алады. Болашақта үлкен сондай, міне ағаларыңдай құтқарушы боласыңдар. Кадет сыныбы 2019 жылы Іле ауданына қарасты Өтеген Батыр ауылындағы 7-ші орта мектепте құрылған. Қазір 30-ға жуық бала оқиды. Арнайы білікті мамандардан сабақ алады. Жас құтқарушылар смарт сарбаз немесе жас өрт сөндірушілер болып есептеледі. Енді келешекте мұндай жас құтқарушылар сыныбын көбейту жоспарда бар. Тағы да басқа сыныптарды ашып көмектесу керек, да? А басқа аудандарда да осыны жасауға болады? Даже дело в том, что по всей республике только вот у нас открыто, именно в Алматинской области. Облыстық төтенше жағдайлар департаментіне келген кадеттерге арнайы экскурсия шеберлік сағаты ұйымдастырылды. Болашақ құтқарушыларға алғашқы медициналық көмек көрсету, өрт сөндіргішті пайдалану, мұздағы сақтық, өрт қауіпсіздігі ережелерін арнайы мамандар жете түсіндірді. Мектеп қабырғасында білім алып жүрсе де, бұл оқушылардың мамандардан түйген білгені
аз емес. Автоматта қалай шашу керек, қалай жинау керек, әрине ол жердегі қауіпсіздік ережесін бізге үйретуді және де мылтықты қалай ату керек және оны қалай дәл тигізу керек, сол жолында да құпиялар бізге айтылып, қауіпсіздік ережесі сақталуда. Және қоян қолтық шайқас әдістемесі бізге беріледі. Сондар көп ашылғанын әрине дұрыс деп санаймын. Бізде яғни рухани және физикалық түрде патриотизм сияқты патриоттық сезім бізде оянылды. Жоба авторы Ертай Андосовтың айтуынша, ол бұған дейін 2013 жылы жас шекарашы эксперименттік сыныбын ашқан, 2016 жылы 7-ші мектепте жас полиция, ал былтыр смарт сарбас, жас құтқарушы кадет сыныбын құрды. Бізде сабақтың бәрі сағат 7:45-те басталады. 7:45-те бізде построение болады әскери ретінде. Оның кейін бұлар общий білім сабағына кетеді. Сағат 12:30-ға дейін сабағы өтеді. Сабағы 12:30-да бұлар түскі асқа барады. Түскі астан кейін түскі развод дейміз. Ол сағат 1:30-да. 1:30-дан бастап балалар сағат 3:30-ға дейін тек қана әскери сабақтар өтеді. Ояқта әскери бағдарлама бойынша атыс дайындығы, саптық дайындық, тактикалық дайындық. Рахат Рахымжанов, Абзал Нүсіпов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ақпанның 15-і кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 31 жыл толады. Осыған орай ауған соғысы ардагерлерінің ұйымдастыруымен Талдықорғанда волейболдан жарыс өтті. Спорттық шара қаладағы орта мектеп мұғалімдерін қамтыды. Волейбол бәсекесі ауған соғысының аяқталуымен қатар таңқты командир Борис Керімбаевты еске алуға арналды. Ол майдан даласында ерен ерлігімен ерекшеленді. Жауларының зәресін алып, құтын қашырған Борис Төкенұлы Панчер патшасы немесе қара майор деп аталып кетті. 2011 жылы өткізіп келеатырмыз. Көзі тірісінде өткізіп келеатқанбыз. Енді бұдан кейін ол жалғаса береді. Мұғалімдер арасында өткізіп жатқанымыз ол мұғалімдер келешекке жастарға тәлім тәрбие беру жөнінде қара майордың кім екенін айта жүретіндей қылып өткізгенбіз. Ел келешекте студенттер арасында, оқушылар арасында, жасөспірімдер арасында өткізсек пе деп жатырмыз. Жарысқа Талдықорған қаласындағы орта білім беру мекемесінің 22 командасы қатысты. Олар өзара 4 топқа бөлініп шеберлік байқасты. Өркен спорт кешенінде 3 күнге созылған турнирде нөмірі 25-ші мектептің құрамасы жеңімпаз атанды. 4 жылда біз Талдықорған қаласының нөмірі 25-ші орта мектебінің командасы 1-ші орын алып отырмыз. Бұл патриоттық тәрбиесі өте үлкен зор. Балаларға және мұғалімдерге келешекте осындай жарыстар көп бола берсін. Турнир жеңімпазына финалда есе жіберген нөмірі 15-ші орта мектептің құрамасы 2-ші орыннан көрінді. Қола медаль нөмірі 19-ші орта білім ордасының ұстаздарына тиді. Жүлдегерлер арнайы кубок, медаль және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.